Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін осындай мини чебуректер жасап үйренетін боламыз. Мини чебуректер өте дәмді болып шықты. Қамыры да өте жұмсақ, салмасы толықтай піскен, шырынды болып шықты. Егер де осындай мини чебуректер жасап үйренгілеріңіз келсе, видеоны соңына дейін қарап, каналыма тіркеліп, лайк, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Чебуректердің салмасына 200 грамм фарш, ұсақталған 1 пияз және де тұз бен бұрыш қажет. Алдымен салмамызды дайындап аламыз. Ол үшін фаршымызды дәміне қарай тұздап, бұрыштап, ұсақталған пиязымызды қосып, вилканың көмегімен жақсылап араластырып аламыз. Дайын болған салмамыз осындай болып шығады. Қамырымызға 2 стақан ұн, 1 стақан қайнап тұрған су, 2 ас қасық сұйық май және жарты қасық тұз керек. Қамырымызды дайындау үшін алдымен жаңағы ыстық суға жарты шай қасық тұзымызды қосып, толық ерігенше араластырамыз. Тұзы еріген суымызды ұнымызға бөлшектеп жаймен құйып, оны қасықпен араластыра отырып, параллельно 2 ас қасық сұйық майымызды құйып алып, одан кейін оны да қасықпен араластыра отырып, қалған суымызды құйып, араластырып тағы да, одан кейін қолымызбен қамырымызды илейміз. Иленген қамырымыз осындай эластичный болып шығу керек, және оны 10-15 минутқа ыдыстың астына қоямыз. Аяғы қанған қамырымызды 2 бөлшекке бөліп аламыз. Енді чебуректердің қамырына кірісе бастаймыз. Ол үшін бөлінген 2 қамырдың біреуін оқтаумен осылай видеодағыдай жайып шығамыз. Жайылған қамырымыз осындай болуы қажет, яғни ол тым жұқа, тым қалың болмауы қажет. Одан кейін дөңгелек формаларды жасай бастаймыз. Мен осындай қаймақтың қақпағын қолдандым. Сіздер өздеріңіз қалаған формамен істеуге болады. Бірақ тым үлкен емес, яғни бұл мини чебуректер болғаннан кейін. Осылай формаларымызды келтіріп алғаннан кейін чебуректерімізді жасай бастаймыз. Ол үшін осылай қамырдың бір жағына салмасын салу арқылы жасаймыз. Яғни осылай 1 шай қасық салмасын салғаннан кейін екінші жағын жауып, одан кейін шеттерін мықтап бекітеміз. Қалған нанымызбен де осылай чебуректер жасап шығамыз. Одан кейін дайын болған чебуректердің жан-жағын осылай вилкамен басып шығамыз. Яғни бұл әдемілікпен қосымша мықты жабысу үшін қажет. Барлық чебуректерімізді жасап шыққаннан кейін қайнап тұрған, ысып тұрған осындай майға чебуректерімізді салып, 2 жағын қызарғанша осылай қуырып аламыз. Мен чебуректерді орташа оттан жоғарғы температурада пісірдім, бірақ чебуректер өте тез қуырылады, сондықтан күйіп кетпеуін бақылап отыру қажет. Дайын болған чебуректеріміз осылай шықты. Менің каналыма тіркеліп, лайк, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Осыдан кейін де каналымда әртүрлі дәмді рецептермен бөлісетін боламын. Сондықтан да менімен бірге болыңыздар. Барлықтарыңызға ас болсын.